Қымбатты көрермен, бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы талғам мен таңдау. Жалпы қазіргі уақытта оқырманның талғамы қандай деген сауал туындауы мүмкін. Осы сұраққа жауап беретін студиямызға келген қонақтарымыз бар. Ендеше таныс болыңыздар. Лаура Ерікқызы, Толғанай Өміржанқызы, Сағи Жиенбаев атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасының қызметкерлері. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Ең алдымен өздеріңізбен жақынырақ таныса кетсек. Қайырлы күн, қайырлы таң дейміз. Біз Сағи Жиенбаев атындағы Ақтөбе облыстық кітапханасының жас мамандарымыз, қызметкерлеріміз. Бүгінгі қайырлы таң бағдарламасына таңдау мен талғам атты тақырыпқа арнайы оқырмандардың талғамы туралы, таңдауы туралы, қазіргі жалпы кітаптың оқылымы туралы айту үшін келіп отырмыз. Ең алғашқы сауалымыз оқырман талғамы туралы болсын. Қазіргі таңдағы оқырман талғамы қандай? Көбінесе қандай жанрдағы кітаптар сұранысқа ие? Жалпы кітапхана оқырмандары әр кітапты, негізі әр кітаптың өз оқырманы бар деп айтсақ болады. Жалпы атап өтетін болсақ, жас ерекшеліктеріне қарай. Жалпы балалар бізде комикс бағытындағы кітаптарды жиі оқиды. Біздің кітапханамыздағы арнайы зона бар. Сол аймақта негізі комикс бағытындағы кітаптарды көп оқиды. Жалпы комикс бағыты балаларды кітап оқуға дағдылайды деп айтсақ болады. Ал бізде жасөспірімдер негізі жалпы психологиялық бизнес бағытындағы кітаптарды көп оқиды. Қазіргі уақытта ағылшын тіліндегі арнайы бізде бөлім болғандықтан ол жерде де оқырмандар жиі келіп сол кітаптарды оқып жатыр. Және тағы да бір айта кететін, жалпы біздің кітапхана оқырмандары көркем шығармаларды да жиі келіп оқиды. Былай айтқанда, кітап бар жерде оқырманда өте жиі келеді. Бір байқағаным, біз енді көрермендерді мана бағдарлама басында бір қуантып қалғанбыз. Енді хабарласқан көрерменге тамаша сыйлығымыз бар деп. Өздеріңізде сол сыйлықты алып келіп тұрсыздар. Көп-көп рахмет айтамыз. Ең бастысы Сағи Жиенбаев кітапхана облыстық кітапхана ұжымына. Енді немен қуантамыз көрерменді, хабарласқан көрермендерді? Хабарласқан көрермендерге арнайы Атамұра баспасынан шыққан осындай тарихи жырлар атты кітапты алып келіп отырмыз кітапханамыздан. Хабарласқан көрерменге көрсетіп қояйын. Сыйға тарту үшін арнайы кітапхананың атынан құнды сыйлық болсын деп осындай арнайы кітап алып келіп отырмыз. Ал қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Бізге хабарласқан көрермендер жалпы әлгіде бар ғой. Әлде біз тікелей эфирдеміз, хабарласып үлгеріп қалыңыздар дегіміз келеді. Мінекей бізге берілген тамаша сый жалпы әрбір жанға кітаптан әдемі сыйлық сияқты. Сол себепті хабарласыңыздар, дәл осындай керемет сыйлықтың иегері атануға тырысыңыздар. Ал біз сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырайық. Жалпы оқырман талабы туралы сөз еттік, ал енді әр кітаптың өз оқырманы бар дедіңіз, кітап таңдау кезде нені ескеруіміз қажет? Сол туралы айта кетсек, өздеріңіздің ойларыңызбен бөлісеңіздер. Негізі кітап таңдау кезінде оқырмандарымыз мазмұнына қарап, тақырыбына қарап жатады. Және қазіргі жастар түрлі мұқабада шығатын, жаңаша мұқабада, әдемі мұқабада кітаптар таңдап жатады. Ең басты ескеретін нәрсе бұл кітаптың адамға берері не? Соны қарап, мазмұнын қарап, яғни оқырман солай таңдағаны жөн болады. Себебі өзіне осы арнайы жұмсалған, осы кітапты оқыған уақытында өзіне не алалады бұл кітап, өзіне несімен пайдалы болады. Сол үшін бірінші бетінен аннотациясымен танысып, мазмұнымен танысып шықсаңыз, сізге бұл кітап оқуға керек пе, жоқ па, сонда өзіңіз белгілі бір шешім шығаратын боласыз. Сондықтан бірінші кітаптың мазмұнымен танысып, таңдауларыңызға кеңес береміз. Керемет жаңа Лаура ханым тоқталып кетті ғой, біздің жас өспірімдерді қандай кітап ұнататын, жалпы ересектер жағынан көбінесе қандай кітаптарды оқиды сұраныста? Жаңа әріптесім Толғанай айтып өткендей, әр кітаптың өз оқырманы бар. Бұл сөз шын, себебі талғам бар жерде таңдау бар. Жастар, мысалы, жаңа комикс мотивацияны оқып жатса, ересектер бұрыннан келе жатқан классикалық шығармаларды, романдарды көбінесе сұрап оқып жатады. Бұл кітаптарға деген сұраныс жойылған емес, жойылған жоқ. Сондай ересектер классикалық бағыттағы тарихи шығармаларды, романдарды, оқығанды ұнатып жатады көбінесе.
Осы түсті бір айта кетсек, жалпы бізден кітапқана оқырмандары тек қана кітап оқып қана қоймай, қазіргі кездегі сатылымдағы кітап түгендеріндегі жаңа шығып жатырған кітаптарды бізге, біздің оқырмандар, оқырмандарға жиі таныстырып отырады. Яғни оқырман ретінде біз осы кітапты оқыдық, және басқа да оқырмандарға жалпы таныстыру жұмыстарын жүргізсек деп, оқырмандар тарапынан да өз ұсыныстарын жіберіп отырады. Таныстыру жұмыстар демекші, бір екеуіне мысал келтіре кетсеңіз, қандай жұмыстар жүргізілді? Жалпы біздің тұрақты оқырман Санжар Керімбайдың Өзбек Әлі Жәнібекке байланысты шығарған кітабын арнайы біздің кітапханамызбен бірлесе отырып, кітапхана ұжымымен бірге арнайы сол кітапқа шолу жасап, оқырмандарға ұсынған болатын. Демек, шолу жұмыстары дөңгелек үстел форматында өте ме? Дөңгелек үстел, ой-пікір алаңы, талқылау деген сынды түрлі бағытта өтіп жатады. Оқырмандарымыздың өзінің қалауы, өзінің сұранысы бойынша біз әрдайым осы көрмесін жасап, арнайы тақырыптық слайдтарын дайындап, бірлесіп оқырмандарды жинап, осылай ой талқылап, таныстыру жұмыстарын жүргізіп жатамыз. Сонымен қоса жаңа айта өтетін мәселе, қазір әлеуметтік желінің дамыған заманы, жұмысы қарқынды жүріп тұр. Сол сияқты біздің кітапханамыз да әлеуметтік желілерде өте белсенді. Осы Инстаграм әлеуметтік желісі арқылы мен оқыдым, сен де оқы айдары тұрақты түрде жүргізіліп тұрады. Бұл айдар бойынша бір кітапханашы маман әртүрлі жанрдағы кез келген бір шығарманы қысқаша шолу жасап, ақпарат айтып таныстырады. Және оқырмандарды осы кітапты оқуға шақырады. Және бұл айдардың жүргізіліп келе жатқанына бірнеше уақыт болды. Нәтижесі жаман емес. Осы видеодан, осындай Инстаграмнан осы кітапты көріп едім, оқысам деп едім деп келетін оқырмандарымыз өте көп. Сұраныс осылай әлеуметтік желі арқылы да жүргізіп жатыр. Керемет әлеуметтік желі деп жатырмыз. Енді қазір енді жаңа дәуір дейміз, цифрландырылған дәуір дейміз. Енді қазір электронды кітаптар. Электронды кітаптар енді оған сұраныс көпшілік дегенмен қазір бұл кітапханаға басым кіріп шығушылар көп пе, әлде электронды кітап сұраушылар көп пе? Келіп осында отырып оқитын оқырмандарымыз көп. Негізі электронды кітапты сайттан, біздің кітапхананың жеке сайтынан немесе кез келген кітап оқитын сайттардан оқып, жаңағы сұраныстарын қалдырып жатады оқырмандар. Және біз көне кітаптарды LR сканерінің көмегімен жаңағы сканерлеп, осы өзіміздің кітапхананың онлайн сайтына салып отырамыз. Яғни электронды кітаптарды оқырмандарға солай жолдап отырамыз. Әлеуметтік желі жетістіктері дәл осылай қарқынды түрде дамып жатыр. Ал жаңа өздеріңіз ұйымдастыратын жалпы шаралардың сізге берер, жалпы кітапханаға берер жетістіктері қандай? Оқырмандар саны артып келе жатыр ма? Әрине, оқырмандар саны артуда. Кез келген әлеуметтік желден біздің кітапхана ішінде өтетін шараларға белсене қатысып жатырған инста оқырмандар және тұрақты оқырмандар саны артуда. Жалпы атап өтетін болсақ, біздің енді Сағи Жиенбаевқа биыл 90 жыл толуына орай үлкен шаралар жыл басынан бастап ұйымдастырылып келе жатыр, әлі де ұйымдастырылып жатыр. Дәл осы әлеуметтік желіде ұйымдастырылып жатқан бір шараны біз көрермендерге осы айта кетсек, қазіргі таңда Сағи Жиенбаевтың 90 жылдығына орай әңгі айналған Сағи өлеңдері атты жалпы республикалық челлендж ұйымдастырылып жатыр. Оның мақсаты Сағи жырларымен оқырманды көпшілікке таныстыру. Бұл жердегі мақсат кез келген оқырман Сағи Жиенбаевтың өлеңін болмаса сол сөзінен жазылған әндерін орындау қажет. Жалпы толық ақпаратты біздің Инстаграм әлеуметтік желісінен біле аласыздар. Демек, кез келген оқырман бұл шараға қатыса алады десек те болады. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қабылдайық. Қайырлы таң, сіз эфирдесіз. Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Болдан көрермендеріңіз Айымгүл. Эфир қарамай кетесің, бүгін көріп қуанып отырмын. Босағаннан кейін жұмысқа бара жатып, өздеріңізді қосып қойып, теледидардан қараймыз үнемі отбасымызбен. Енді келіп отырған қыздарға бір сұрақ қойғым келіп отыр. Күшті жақсы мамандар екен кітапқа байланысты. Қазір Марвин болсын, көп кітап сататын дүкендер көбейді ғой, онлайн болсын, былай барып алатын. Және кітаптар да көбейді, иә. Әлеуметтік желіде танымал блогерлардың екінің бірі кітап шығарып жатыр деуге болады. Бұлардың көбісі, көп өтетін кітаптардың бірі тек қана жаңағыдай пайдалы ақпарат емес, қасында тапсырма орындайтын графалар болады.
тапсырма орындайды деп сонысына бола көзі қызығы балады, енді ол әбір маркетинг шығар. Сонда кітаптардың пайдасы бар ма, қалай ойлайсыздар? Сіздер енді оқырманмен тікелей жұмыс жасап жатырсыздар. Ондайлар қаншалықты ол маркетингке байланысты, маркетингті құқы қаншалықты бір табыс көзі үшін немесе оқырманға шынымен пайдасы бар, одан өмір өзгереді деп ойлайсыздар? Керемет. Сауалыңызға рахмет. Тұрақты көрерменіміздің сізге қойған сауалы осында, енді жауап бере кетсеңіз. Тамаша сұрақ. Қазір біз кітаптың өзін бір маркетингке айналдырып жібердік. Иә. Жалпы негізі қазіргі таңда бұл бағыт бойынша кітаптар көп деп жиі шығып жатыр. Енді күнделік ретінде жеке жалпы оқырман өзімен жұмыс жасау барысындағы шығарылып жатқан кітаптар ғой бұл. Жалпы негізінен бұл сала бойынша да кітаптарды оқыған дұрыс шығар деген пікірдеміз. Өйткені сол кітапты оқи отырып өзімен жұмыстану барысында тікелей күнделік ретінде шығарылып жатқан кітаптар бұл тікелей оқырманды бір өзімен жұмыстануға алып келетін бір не сияқты, маркетинг сияқты. Ал өздеріңіз дәл осындай бағытта кітаптарды оқисыздар ма? Жалпы өздеріңізбен жұмыс істеу күнделік форматындағы кітаптарды? Иә, оқимыз, қолданамыз. Себебі бір кітаптың бір бетін ашқанда сол кітапқа деген ынтаң ашылады деп айта аламыз. Бұлай жаңағы күнделік ретінде қолданып, өзіңнің ойыңды анда жазып, өзіңді бір сәт жазушы сияқты сезініп, ондай кітаптардың маркетингтік жолда жасалып жатқан жұмыс болса да, кітап оқуға деген, кітапқа қызығушылыққа деген тегізетін ешқандай әсері жоқ. Біз кітап оқыған кезде, мысалы, біз сол өзіміздің ойымызбен қалып қоямыз. Оны, мысалы, көпшілікке таныстырып жатырған оқырмандарымыз көп кездеспейді. Ал біз өзіміз кітапты оқиып отырып, дәл соған өзіміз жаңағы қаламшымен жазып, өз ойымызды білдіріп отырсақ, ол іштегі ой іште қалмайды деп ойдамыз. Бұда бір пайдасы шығар оқырманға. Керемет, бір-бірлеріңіз сөздеріңіз толықтырып тұрған өзде бір кітап оқитын жандар екеніңіз көрініп ақ тұр. Десе де, қазір енді облыстық жасөспірімдер кітапханасы Сағи Жиенбаев атындағы. Алдағы оған қандай жоспарлары бар? Қуантатын, көрермендерін, оқырмандарды бөлсе кетсеңіз. Кітапханамызда түрлі көпшілік мәдени шаралар және байқаулар тұрақты түрде ұйымдастырылып тұрады. Сонымен қоса түрлі тегін курстар, яғни үйретушілік, қызығушылық курстар жүргізіліп тұрады. Жаз бойы Мағжан Жұмаев ағамыздың ұйымдастыруымен ағылшын тілі сабағы тегін өткізілді. Сонымен қоса қазіргі таңда кітапханашы маманымыз Айғаным Бекжанқызының мобилография курсы, Алмас Елеуовтың 3D модельдеу курсы сабағы тегін өткізіледі және сөйле мемлекеттік тілді үйрену курсы сияқты түрлі оқырманға пайдасы бар курстар біздің оқырмандарымызға тегін түрде кітапханада тұрақты жүргізіліп тұрады. Сондықтан кітапханаға келіңіздер, оқыңыздар. Осындай өзіңізге пайдасы тиетін керемет курстарға қатысыңыздар. Керемет, оқырман мен көрермен арасындағы енді кітапқа деген таңдау, талғам жайында келіп ой бөліскендеріңізге мыңда бір рахмет. Сағи Жиенбаев атындағы облыстық кітапхананың оқырмандары көп болсын дейміз. Рахмет көп.